Ассаламу алейкум, достар. Біз бүгін тағы да бір жүрілген көліктерге бағасына шолу жасайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Соңына дейін көріп, лайк пен комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Бірінші көлік бізде Chevrolet Orlando 2014 жылғы 138 мың километр жүрген, бағасы 5 миллион 490 мың теңге сұрап берген. Келесі көлік бізде Hyundai i30 2009 жылғы 130 мың километр жүрген, 1.6 автомат 3 миллион 200 мың теңге сұрап берген автомат көлік. Келесі көлік бізде Nissan Qashqai 2012 жылғы 119 мың километр жүрген, 1.6 автомат, бағасы 5 миллион 490 мың теңге. Sang-Yang деген көлік, жылы 2014, 110 мың километр жүрген, объемы 2, автомат, бағасы 5 миллион 490 мың теңге екен. Қателеспесем, Қазақстанда құрастырылды. Kia Sportage 2014 жылғы, жүргені 110 мың километр, объемы 2.0, автомат, бағасы 7 миллион 290 мың теңгені құрайды. Келесі көлік бізде Chevrolet Tracker. Жылы 2014 жылғы 84 мың ғана километр жүрген, 1.8 автомат, 5 миллион 150 мың теңге сұрап тұр екен. Келесі көлік тағы да бір Chevrolet Orlando 2012 жылғы, шиповый баллон тұр, 139 мың километр жүрген, 1.8 автомат, бағасы 5 миллион 290 мың теңге екен. Келесі көлік бізде Hyundai Tucson 2014 жылғы, сондағысы бар жоғы 60 мың километр жүрікті, объемы 2, автомат, 7 миллион 390 мың теңге сұрап тұр. Көліктің жағдай өте жақсы. Келесі көлік бізде Nissan Qashqai 2016 жылғы 78 мың километр жүрген екен, 2.0 автомат, бағасы 8 миллион 690 мың теңге. Келесі көлік бізде Honda CR-V 2012 жылғы 92 мың километр жүрген, объемы 2, автомат, бағасы 7 миллион 390 мың теңге. Келесі көлік бізде Hyundai Creta. Жылы 2017, жүрілгені бар болғаны 55 мың километр жүрді, 1.6 автомат, 7 миллион 490 мың. Балондары зимний, шиповый. Ал келесі көлік бізде Hyundai Santa Fe 2014 жылға, жүрілген 94 мың километр, 2.4 автомат, 8 миллион 790 мың теңге екен. Келесі көлік бізде Kia Mohaev 2012 жылғы, 134 мың километр жүрген, объемы 3.8, автомат, бағасы 8 миллион 390 мың теңге екен. Kia Sorento. Келесі көлік бізде Kia Sorento. Жылы бізде 2013, 103 мың километр жүрген, 2.4 автомат, бағасы 8 миллион 390 мың. 10 жылдығына арнайы шығарылған екен, 2002-2012. Ол келесі көлік бізде Hyundai Sonata 2016 жылғы 88 мың километр жүрген екен, объемы 2, автомат, бағасы 7 миллион 890 мың. Сырт келбетіне қарайтын болсақ, машина өте қаралы байдалған. Келесі көлік бізде Kia Sorento 2018 жылға 33 мың ғана километр жүрген, объемы 1.6, автомат, бағасы 8 миллион 200 мың теңге. Дәл сондай жанында Kia Cerato тұр, 2018 жылға 83 мың километр жүрген екен,
Объем бірде алты автомат 8 миллион теңге. Яғни мына екеуі бірге тұр. Мынау 8 миллион 200 тұратын болса, мынау 8 миллион теңге тұрады. Бірақ мынау 50 мың километр көбірек жүрген, мынаған қарағанда. Мынау жаңарақ. Нос. Келесі көлік бізде Kia Ceed. Kia Ceed-тің 2013 жылғысы 122 мың километр жүрген екен. 1.6 автомат, бағасы 5 миллион 290 мың теңге. Келесі көлік тағы да бір Kia Cerato. 2013 жылғы 114 мың километр жүрген, объемы 1.6 автомат, бағасы 5 миллион 390 мың. Келесі бізде Volkswagen Polo. 2015 жылғы 81 мың километр жүріпті. Объемы 1.6 автомат, бағасы 4 миллион 500 мың теңге. Және тағы да біреу, дәл сондай Volkswagen Polo. Жылы 2015, жүрілгені 94 мың километр. 1.6 автомат, бағасы 4 миллион 590 мың теңге. Достар, менде мынандай ой болып тұр. Егер қаласаңыздар, мен осы автосалондарға барып, көліктерді алып, соған жеке-жеке автообзор жасайтын боламын. Егер осы ойды қолдасаңыздар, астына плюс жазып, қандай көлікке видеообзор жасағанымды қалайсыздар, соны жазып кетсеңіздер, мен үшін үлкен көмек болатын еді. Қазақша контенттің дамуына үлесімді қосуға сіздер көмектессеңіздер, мен үшін үлкен қуаныш. Міндетті түрде жазып кетіңіздер. Астына жазып кетіңіздер. Міне көлік. Көліктің іші алды. Ал Шевроле Тахо деген бізде Land Cruiser 200 сияқты екен. Кең, үлкен, қол қоятын жері де бар. Мысалы, мына жерге бір адам отырса болады. Ал. Thank you.